Алматы облысында елдер арасында Қазақстанның ең мықты гандбол жасағы анықталып жатыр. Жарыс Әлі аудандағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектеп базасында ұйымдастырылған. Қазақстан Республикасы чемпионатының үшінші тур ойындарында Астана, Алматы, Шымкент, Қызылорда, Қостанай, Павлодар, Ақмола, Шығыс Қазақстан, Түркістан және Алматы облыстарының клубтары қатысуда. Алатау арулары әйелдер гандбол клубының негізгі ойыншылары, Іле спорт мектебінің тәрбиеленушілері. Аталған мектепте көптеген жылдар бойы гандбол бөлімі жұмыс істеп келеді. Соның нәтижесінде облыстағы жоғары кадрлар даярлайтын ұстаханаға айналған. Жаттығу үрдісі мен қыздарды республикалық жарыстарға дайындау Іле ауданының балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі базасында да өтуде. Я тренер главный Алматинской области. Мұнда барлық халықаралық стандарттарға сай әдемі спорт залы бар. Өткен жылы біз Қазақстан Республикасының чемпионатына қатысып, жақсы жетістік көрсеттік. Суперлига елдер командалары арасында чемпион атандық. Биылғы жылы да мықтылардың төрттігіндеміз. Биыл тағы жақсы жетістік көрсетуге мүмкіндік бар. Алматы облысының гандболшыларының мықты екендігінің дәлелі олар ел құрамасының негізін құрайды. Бұл әйелдер командалары арасындағы Қазақстан Республикасының суперлигасының қазіргі чемпионы Алатау Арулары командасы. Олар Азия клубтар арасында чемпиондар лигасында еліміздің намысын қорғайтын болады. Беделді құрлықтық біріншілік бірінші қазанда Алматыда басталады. Аталған додадағы біздің қыздарымыз Алатау Арулары командасы атынан ел облысымыздың намысын қорғауда. 2021 жылғы Алатау Арулары командасы дене шынықтыру және спорт басқармасы мемлекеттік мекемесінің қолдауымен және облыс әкімдігінің қолдауымен құрылған болатын. 2021 жылғы суперлига ойындарының чемпиондары. Командамызда 4 халықаралық дәрежелі спорт шебері бар, 8 спорт шебері бар. Біздің жерлестеріміз өзінің негізгі қарсыласы Астана командасымен бірінші ойынды 27-24 есебімен жеңді. Гандболдан әйелдер арасындағы суперлига командалар арасындағы Қазақстан Республикасы чемпионатының үшінші туры 6 күн бойы жалғасады. Алмат Хамид, Лилиана Штобрина, Алматы облыстық спорт басқармасы көмегімен.